считай, и вместе по команде идете. Мен өмірде өз орнымды тапқан адаммын. Мен өз ісімнен, жұмысымнан сондай рахат алам. Егер де физикалық жағынан мүмкін болса, тіпті тәулігіне 24 сағат бойына жұмыс істедім. Бұрын солай еткемде. Музыканы тыңдаған кезде міндеті түрде көзді жұмудың қажеті жоқ. Көз алдымда көрініс пайда болады. Жазушылар әңгіме, ақындар өлеңдерін, сазгер нотаны қағазға түсірген сияқты биде жазылады. Сол шабытты сәтті жіберіп алмай жазып қалуым керек. Музыканы тыңдау барысында идея келе бастайды. Көз алдымда бидің көрінісі құралады. Шабыт деген қасқағым сәтте тез келіп кетеді. Мұндайда жалқаулыққа салынбау керек. Мен бәрін жазып, түртіп алам. Біздің мамандықта тоқтап қалуға болмайды. Мәселен, бір жыл бойына ештеңе жазбай, қоймай, үнсіз қалсаң, демек сен бірдеңені өткізіп, жіберіп алдың деген сөз. Мен жылына 5-6 номер жазам. Интервал 4 человека по точке сидишь. Здесь 3 человека в центре сидит. Чуть спереди первая линия получается, вторая, третья линия, вы вдвоем четвертая линия. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Өмірде бәрі әдем болуы керек. Би өнері көзбен көре алатұғын тұнып тұрған әдемілік. Көріністің сұлу болу үшін барын салуымыз қажет. Алғаш бимен айналысқым келетін атанама айтқан кезде, анам қарсы болды. Мен қарапайым Радугатты балалар би ұжымына бардым. Оның жетекшісі Соседова Валентина деген әйел болды. Ол өте сондай нәзік, талғамы жоғары әйел. Қазір де сондай. Оның ерекше киінуі, талапты қоя білуі мені тартса керек. Бірден сол кісіге еліктеп, ұқсауға тырыстым. Мен сол кезден бастап, биге қатыса бастадым. Сол уақыттан бері би өнерінен еш ажыраған емеспін. 10-шы сыныпқа дейін биге қатыстым. Содан кейін еш ойланбастан мәдениет институтына бардым. Менің би билеудегі шығармашылығым ұзаққа жалғасты. Бірақ менің бойым ұзын емес. Сондықтан атақты балерина немесе биші боламын деп мақсат қоймадым. Біріншіден балерина болу үшін 3-ші сыныптан би өнеріне бейімделу қажет, және Алматыдағы хореография училищесіне бару керек. Ал атанам мені онда жібермеді. Бір жағынан өзім де бойым ұзын болмағандықтан биші болмаймын деген шешімге келдім. Биші болу үшін өзінің талаптары бар дегендей, бой ұзын болу керек деген сияқты. Бірінші курс кезінен ақ ойланып, қалай да осы мамандықта мен өзімді басқа қырынан болса да көрсетуім керек. Жұмыс жасауым керек деп шештім. Здравствуйте, встаем. Здравствуйте. Встаем, встаем, встаем. Начинаем. Мен үшін әрдайым жұмыс бірінші орында тұрды. Жанұя туралы ойламаппын. Бәрін үйлестірген адам бақытты деп айтады ғой. Мамандығында меңгеріп, отбасында егеріп алып кеткен жан. Өкінішке қарай мен отбасы туралы кеш ойландым. Соншалықты өз мамандығыма беріліп кетіппін. Қазір Жанұяның бірінші кезекте тұруы екенін түсіндім. Отбасыммен бірге болуға тырысам. Үйдегі жағдайларды қалт жібермеймін. Сондай кезде шәкірттерім, көмекшілерім. Олар үйімде, жанұямның жанында көп уақыт болуыма ықпал жасайды. Отбасың болғаннан кейін сен де оған жауаптысың. Жағдайын жасауға міндеттісің. Өйткені жұмысың көп, кейде жанұяға қарауға шаман келмей шапқылап жүрген кезде, олар сені үйінде күтіп отырады. Оған қоса жақындарының алдында өз міндеттерің болады дегендей. Сладкий чай, Надя.
он чуть-чуть горяченький, только аккуратно, ладно? Папа, не разрешай. Папа, не разрешай. Папа, разрешай, пожалуйста. Кейбір жағдайда мен ұжыммен барлық жаққа бара алмайым. Бұрын қалмайтынмын. Енді олай емес. Мен үшін қазір балам маңызды. Оның денсаулығы маңызды. Ұлымда бәрі дұрыс болса, менде содан артық бақыт жоқ. Әрі қарай жұмысымды жалғастыра беруіме болады. Я хочу вас сказать, тесок. Ну, давай тебя послушаем. Давай, Джан, рассказывай, стишок. На Матине, на Матине с поля едет уваза и колтоска, и лучок, агуяс и кабачок. На Матине с поля едет уваза и колтоска. Ничего страшного. Молодец. Хороший у тебя стишок. Молодец. Ұлымның беге деген ынтасы жоқ. Ол ғылымға икемді сияқты. Компьютерде отыруды жақсы, музыка тыңдағанды жақсы көреді. Беге икемі жоқ десем де болады. Бала бақшаға барғанда үнемі бақылайым. Бишінің баласы беде алда болу керек деген сияқты. Бірақ ол ондай емес. Дегенмен биші боламын десе, қарсы болмасем. Мен өз мамандығымды өте лайықты кәсіптер едім. Онымен мақтанам. Ер кісілердің арасында мықты бишілер болған, қазақстандық биші ер кісілер де көп. Қазір ойлап отырсам, ата-анама алғысым шексіз. Уақыт өте келе бидің оқиғасын құрастыруда, биді қоюда ерекше қабілетімнің барын білгенде мұны түсіндім. Бұл ұрпақтан ұрпаққа қанмен берілетін қабілет. Олардың осы талантты дамытуға қосқан үлесі үшін алғысым шексіз. Би мамандығы бүгінде үлкен сұранысқа ие. Хореограф мамандығы бойынша қаншама ұстаздар еңбектеніп, қаншама шәкірттерді тәрбиелеп шығарып жатыр. Бірақ олардың арасында биді қоюшылар жоқтың қасы. Биді сезініп, көре алатындар аз. Бұл жағынан менің жолым болды. Шығармашылыма шабыт берді. Мен биді қоярда өзіме сұрақ қоям, мақсат қоям. Бұл биді мен не үшін қоям? Биді қою арқылы нені көздейм, нені айтқым келді деген сияқты. Қағазға кескіндерді түсірем. Мәселен, қыздар жартылай шеңбер, ер балалар үш бұрыш болып белгіленеді. Бұл шахмат ойыны сияқты. Барлық хореографтар жақсы есептейді, біздер математиктеріміз. Кім қайдан шығады, кім қалай өтеді? Шеңберді қалай жасаймыз, жартылай шеңберді қалай жасаймыз және қалай болса әдемі болып көрінеді. Оның бәрі менің миымда. Кейде циркте көркем сурет галереясында концерт береміз. Сондайда бишілердің беті көрерменге қалай теріс қарап қалмау керек, соны да ойлаймыз. Біз айналадағы жағдайға қарай жұмыс істейміз. Бұл көп планды сурет, соған қарай жұмыс істейміз. Соның бәрін сызамыз. Бидің қойылымы туралы студент кезімізде оқыдық. Кей оқу орындарында бұл пән балетмейстер өнері деп аталады. Бастысы көрініс пен музыка сәйкес келуі керек. Драматургиялық жағынан мәнді шығармалар шабытқа, жаңа дүниенің туына ықпал етеді. Оқиғаның басы, шиеленісу, шешімі бұл барлық өнер туындыларында бар. Thank you.
басқа қалаларға барғанда, біздің костюмдеріміз ерекше. Көбісі айтады, осы оңтүстіктен келген костюмдері өте жақсы, өте сақталған салт-дәстүр. Мысалы, көбісінен қарағанда стилизованный костюмдер шығады. Шығарманың желісі құрала бастағанда, міндетті түрде костюмнің көрінісі көз алдында жасалады. Егер де би техникалық, тез болса, костюм қарапайымдау болады. Егер де би баяу қимылды болса, оны қиындау етуге болады. Жай қимыл кезінде костюмнің әдемілігін көрсетуге болады. Ой, Зауре, қалай жағдай? Здравствуйте. Как дела? Хорошо. Ой-ой-ой. Не болды, тағы жұмыс алып келдің ба? Вот, да, очередная идея. Биба Жарапа мен Мәдениет институтының қабырғасында жүрген кезде таныстық. Мен ол кезде кафедра меңгерушісі едім. Бір күні ректор бишілерге костюм тігу тапсырмасын берді. Тігінші іздедік. Сол кезде таныстық. Әрине, алғаш көргеннен ол кісінің қалай тігетінін жұмыстың сапасы туралы білмедік. Ең бірінші Зәурені көргенім. Сол ректордың несін шақырып жатыр деді, киім тіктіреміз жаңадан деп бардым. Зәуре маған былай қарады. Лай көзің Зәуренің көзі үлкен әдемі, былай қарады. Мынау апам тіге алады ма деген дейді. Соның қарап екеуміз кейін жұмыс істесіп кеттік. Мен Зәуренің ойынан шықтым. Себебі Зәуре өте анау алдына қойған мақсатына жеткенге асығатын, өте требовательный, со менен де соны требовать етті. Алғашқыда оған қатты ренжіп жүрдім. Ол өзі орысшалау негізінде. Жаңағыдай, Бибажара апай, что за это, анау, почему это не так, деп айтты саса, көңілме кеп қалатын. Мен де өзімді бір жақсы мастермін деп есептейтін едім. Ананың сөзін көтер алмай қалып жүрдім. Кейін байқасам, Зәуре өте қабілетті хореограф екен де. Ол кісі костюмдердің үлгісін әкелген кезде бірден ұнады. Үлгілері керемет еді. Оны көргеннен кейін біз сеніп тапсырдық. Кейін костюмдеріміздің матасының да, сапасының да жақсы екенін байқағанда, одан сайын қуандық. Костюмдерді біз әлі киіп жүрміз. Қысы жазы. Жуғанда да өң кетпейді. Талай шараларға қатыстық. Базарда да бар ондай маталар, бірақ соны үйлестіре білудің өзі үлкен өнер. Ол кісі өз ісінің шебері. Вот это богатство должно быть видно, и плюс оно еще немножко пошире, оно не вот так приплюснуто. Вот видите, вот эта вся красота, вот эта да, вся да, красота да, ушла я, сюда. Я теперь предлагаю, и платок, он немножко обтягивает, он должен быть чуть-чуть клешенный, видите, ткань стрейчевая, а он должен просто свободно висеть, все как вон, шаль сияқты. А он, видите, из-за вот этого стрейча он прилипает. Үлестіре білудің өзі үлкен өнер. Керемет костюмдеріміз бұл екеуміздің шығармашылық жұмысымыздың нәтижесі. Мәселен, қазір бізде 15 қазақша бидің костюмі бар. Олар бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Ұқсатпауға тырысамыз. Зәуре менен жұмыс істегелі бері, мен бишілердің көңілінен қалай шығуды түсіндім. Оның бәрін жайлап, соны Зәуре маған түсіндірді, қалай болатын. Ол біз киім тігіп жүрген уақытта бишілердің қозғалғанда оның қалай болатын біз түсіне бермейтін едік қой. Соны Бибажар апай мынандай қолын көтергенде қыздардың көйлегі сумен лесіп кетіп қалмасын дейді да, мен оны қалай болады екен деп түнімен ойланатынмын. Ертесіне істеп қойсам, Зәуре айтатын, ойбай Бибажар апай, это же не так, надо было чуть-чуть по-другому дейді. Тағы сөйтіп жүріп мен бишілердің киімін тігетұғын, шынын айтсам, Қазақстан бойынша үлкен мастер болып кеттім. Менің шәкірттерім өте көп, өз мамандығын жақсы көретін. Кәсібін сүйетіндер қазір менімен бірге 11 жылдан бері жұмыс істеп жатыр. Виктория Оразаева, Роман Ли, Тимур Ибрагимов, Қуат Тәукеев. Олар менің бұрынғы студенттерім. Қазір өздері де би қойылымдарын шығарып жатыр. Талантты қыз жігіттер. Жақсы бишілер. Мен шәкірттеріммен мақтана алам. Астана, Алматы жалпы жан-жақты жұмыс істейтін шәкірттерім техникалық жағынан кеңес сұрап тұрады. Менімше біздің мамандықта айтпай, бөліспей жасыратын ештеңе жоқ сияқты. Раз, два, три. Раз, два, стоп. Стоп. Еще раз. Могу сторону сделать.
Зәуре Бекенбайғызы өте талапшыл, ол тәртіп болғанын қалайды. Біздің ансамбльдің өзде тәртібімен өзгелерден ерекшеленіп тұрады. Ансамбльдің осы дәрежеге жеткені сол кісінің жұмысының нәтижесі. Жасыратыны жоқ, ол кісі өте қатал. Ансамбльдің ұзақ жұмыс жасауына бұл бірден бір себеп. Ол нашар жетекші болса, мұндай деңгейге жетпес едік. Ал бүгінде ансамбль тек облысқа ғана емес, республикаға танымал. Конкурс кезінде өте алыстан жалпы көрініске қарауға тырысам. Менің көзім үйренген, әрине мен қатты алаңдаймын, уайымдаймын. Бірақ мен өзімді салмақты ұстаймын. Өйткені жұмыстың бәрі бұған дейін жасалып қойған. Үлкен жұмыс жасалды, демек, нәтиже болады деген сөз. Мен шәкірттерімді ешқашан сахнаға шығар алдында түземейм. Мойдың тыныш болғаны дұрыс. Психологиялық жағынан дайындаймын. Әрбір биші өзіне қаншама көздің қарап тұрғанын біледі. Олардың арасында, сахна сыртында қаншама бәсекелестер бар. Оған қоса әңгіме де болады. Әрине, айтылатын сөздің бәрі жақсы бола бермейді. Мен оларға әрдайым көңіл күйді сездіріп белеңдер. Бірақ техникалық қателік жібермеуге тырысыңдар деп айтам. Өз тағдырыма, жаратушыға ризамын. Алғаш би өнеріне келгенімде, жанымда болған жандардың бәріне, әкем, анам, бәріне ризамын. Мың алғыс, шүкір деймін. Мен бақытты адаммын.